Ассаламу алейкум, ардақтағай неферде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда осыдан екі ай бұрын үстісі жоғалған азаматтың өлі денесі бетондалған күйі табылды. Белгісіз біреулер марқұмды денесінен бірнеше жерінен пышақтап, кейін мәйіттің үстіне бетон құйып тастаған. Сарыарқа газ құбырын тарту жұмыстары осы жылдың шілде айында басталады. Қазақстан Республикасы премьер-министрі Бақытжан Сағынтаевтың төрағалығымен өткен үкімет отырысында энергетика министрі Қанат Бозымбаев президенттің 5 әлеуметтік бастамасын жүзеге асырудың жол картасын ұсынды. Шахарымызда World Skills Қарағанды аймақтық чемпионаты басталды. Жұмысшы мамандықтардың мәртебесін көтеруді көздеген байқау биыл 4-ші рет ұйымдастырылып отыр. Қарағандыда осыдан екі ай бұрын үстісі жоғалған азаматтың өлі денесі бетондалған күйінде табылды. Белгісіз біреулер марқұмның денесінің бірнеше жерін пышақтап, кейін мәйіттің үстіне бетон құйып тастаған. Қазір екі бірдей күдікті қамауға алынды. Бірақ жақындары қылмысқа тағы бір адамның қатысы барына сенімді. Марқұмның жақындары мәйітті жасыру үшін күдіктілердің арнайы құм сатып алып, оны бетонмен араластырғанын айтады. Туыстары мұндай қылмысқа кім барғанын білеміз дейді. Тіпті Алексей Руколяны күдіктілер ақша үшін өлтіргеніне де күмәнданбайды. Сөздерінше қаскөйлер есеп шотында 1,5 миллион теңге ақша болған азаматты әуелі ащы суға тойдырып, кейін оны соққыға жыққан көрінеді. Ал банкідегі жасырын сандарды білген соң Алексейді пышақтап кеткен. Те люди, увидев карточку, узнав, какая сумма на ней. Ол әйелімен ажырасқанда пәтерлерін сатып, ақшаны екеге бөліп тастаған, туған күнге кеткен. Сонда болған адамдар оның есеп шотында қомақты қаражаттың бар екенін естіді. Сол үшін өлтірді деп ойлап отырмыз. Ол спортпен шұғылданған, өте мейірімді азамат болған еді. Осыдан екі ай бұрын жоғалып кеткен Алексейдің өлі денесін полиция қызметкерлері Теміртау қаласындағы жеке меншік үйдің жертөлесінен анықтапты. Қылмыс жасағандар мойындау көрсетпелерін беріп, қамауға да алыныпты. Бірақ достары марқұмның екі емес, үш адамның қолынан қаза тапқанын айтып отыр. Мы не могли понять даже, что такое могло произойти. Ол өте жақсы жігіт болған, ешкімді ренжіткен емес. Кімге не істегенін білмеймін, өте өкінішті. Ал ішкі істер департаментіндегілер аталмыш оқиғаға байланысты тергеу амалдарының жүргізіліп жатқанын айтады. Қазіргі таңда күдіктілер қамауға алынды, тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Қаралы отбасы жақындарын өлтіріп қана қоймай, күдіктілердің мәйітті үстінен бетон құйып қатырып тастағанына жанымыз ауырады дейді. Сондықтан кінәлілер ауыр жаза алса екен деп отыр. Ал 27 жастағы Алексей Руколяның мүрдесін жақындары осыдан бір апта бұрын жерлеген екен. Мирамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Қарағандыда тозығы жеткен құбыр жарылып, қаланың қақ ортасы ыстық суға толды. Апаттың салдарын жоямыз деп коммуналдық қызметкерлер үш бірдей ықшам аудандағы тұрғын үйлердегі жылу қысымын -4 градусқа дейін төмендетуге мәжбүр болған. Бірақ жылусыз қалған пәтер жоқ деп отыр. Теплотранзит Қарағанды компаниясының өкілдері 144 көпқабатты тұрғын үйге жылудың төмен қысымен берілгенін айтады. Әбүйір болғанда жер астынан атқылаған ыстық судан ешкім зардап шекпеген. Ал диаметрі 700 мм құбырдан шыққан ақауды жұмысшылар кешке дейін жоямыз деп уәде беріп отыр. Кешеден бері коммуналшылар алып техникалармен жерді қазып, жарылған құбырды жөндеумен әлек. Жауапты мамандар апат жылу құбырының ескіргенінен болғанын айтады. 10-15 минуттан соң жұмыс аяқталатын болады. Одан кейін жарылған құбырды қайтадан суға толтырамыз. Қазіргі пәтердегі жылу температурасы шамамен 15 градусқа тең. Шамамен 2 сағаттың ішінде апат салдары толықтай жойылады. Ал Сарыарқа газ құбырын тарту жұмыстары осы жылдың шілде айында басталады. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Бақытжан Сағынтаевтың төрағалығымен өткен үкімет отырысында энергетика министрі Қанат Бозымбаев президенттің 5 әлеуметтік бастамасын жүзеге асырудың жол картасын ұсынды. Мемлекет басшысының тапсырмаларын орындау аясында энергетика министрлігінде мүдделі мемлекеттік органдардың Қызылорда, Қарағанды, Ақмола облыстары мен Астана қаласының әкімдіктері мен Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорының қатысуымен селекторлық кеңес өтті. Онда газбен қамтамасыз ету жобасын жүзеге асыру жол картасы мақұлданып, жұмыс тобы бекітілді. Қызылорда, Жезқазған, Қарағанды, Теміртау, Астана бағыты бойынша магистральдік газ құбырын жобалық сметалық құжаттамасын әзірлеуді, бекітуді және жер бөлуді қамтамасыз ету.
жауапты орындаушылар энергетика министрлігі жинақтау, инвестициялар және даму министрлігі, Қызылорда, Қарағанды, Ақмола областарының және Астана қаласы әкімдіктері Қазтрансгаз акционерлік қоғамы. Мерзімі 2008 жылдың шілдесі. Бірінші кезекте Қызылорда, Жезқазған, Қарағанды, Теміртау, Астана бағыты бойынша магистральды газ құбырының жобалық құжаттамасын әзірлеу жоспарланған. Ол шілдеге дейін жасалып бітуі тиіс. Сондай-ақ министр халықаралық қаржы институттарынан қаражат тарту арқылы жобаның сызбасын анықтау қажет екенін тілге тиек етті. Ал Самұрық-Қазына қорына жарғылық капиталды қалыптастыру үшін еншілес ұйымды құруды айтты. Магистральды газ құбырының құрылысына кірісу және газ құбырының алғашқы рет дәнекерлеудің салтанатты рәсімі ағымдағы жылдың шілде айының басына жоспарланды. Бұдан өзге министр Қарағанды, Ақмола облыстары және Астана қаласы әкімдіктеріне газ тарату желілерін жобалауды, сонымен қатар құрылыс магистральды газ құбырын аяқталу уақытымен синхрондауды тездету қажет екенін айтты. Естеріңізге сала кетейік, 5 наурызда мемлекет басшысы Қазақстан халқына Қызылорда, Жезқазған, Қарағанды, Теміртау, Астана бағыты бойынша Сарыарқа магистральды газ құбырын салу жобасын жүзеге асыру туралы тапсырма берген болатын. Айжырқын Сисен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Президенттің әлеуметтік 5 бастамасы жалпы халыққа пайдалы бағдарлама. Жоба аясында ардагерлерге де қажетті жағдайлар жасалмақ. Атап айтқанда өңірлерді газдандыру, жеңілдетілген ипотекамен баспана және төмен бағамен несиеге қол жеткізу. Қарағандылық ардагерлер қауымдастығы да аталмыш игіліктерді пайдаланатынына өте қуанышты. Өмір бойы еңбек еткен адамдар зейнетке шыққан соң бір іспен айналысқысы келеді. Сондықтан олар несие алып, кәсіпкерлікпен шұғылдануға да ниетті. Енді президенттің 5 бастамасында көрсетілгендей, зейнеткерлер де несие алып, өз бизнестерін жүргізбек. Облыстық ардагерлер кеңесінің төрағасы Оралды Төреғожиннің айтуынша, 5 бастаманың ішінде ардагерлерді ең басты қуантқаны ипотекалық жеңілдікпен үй берілуі қарияларға жасалған зор мүмкіндік. Бұл деген енді үлкен жеңілдік. Қол жетімді пәтерге көпшілігі қол жететін болды. Осы жағдай біздің ақсақалдарды өте қуантты. Сонымен қатар елбасының бастамасында айтылғандай, Қызылордадан Астанаға дейін 1000 шақырымнан астам газ құбыры тартылмақ. Ал оның 80 шақырымы Қарағандының үстімен өтеді екен. Бұл шара пеш жағып отырған денсаулығы нашар қарт адамдарға үлкен көмек болары сөзсіз. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың 3 ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында облыс әкімдігінде республикалық деңгейдегі жиын өтті. Отырысқа сараптау кеңесінің мүшелері және облыс әкімдігінің мамандары мен өңірдегі қызметкерлер қатысты. Биылғы жылы аймағымызда шамамен 500 миллион теңгеден астам қаржыға 280 жоба жүзеге асырылмақ. Облыс әкімдігіндегі отырыста президенттің рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша атқарылып жатқан жұмыстар мен болашақ жоспарлар да қарастырылды. Мамандардың пікірінше, жастардың тәрбиесі мен білімі өте маңызды. Елбасының тәуелсіздік кезеңдері кітабында жазылған дүниелерді жастарға оқыту қажет. Келесі жылы рухани жаңғыру бағдарламасының аясында өлкетану сабағы мектептерге енгізілмек. Ол оқулықтарда жергілікті тарихи географиялық жағдайлар бойынша білім беріледі. Бүгінде әр өңір тиісті баспалармен жұмыс атқарып, кітаптар дайындалуда. Алайда әрқайсысында бірізділік жоқ. Кейбір кітаптар сын көтермейді. Сондықтан бұл оқулықтарды қадағалайтын арнайы ғалымдар бекітілу керек. Жер-жерде құндылықтар жеткілікті атқарылып жатқан жұмыс жүріп жатыр, бірақ соның көбі ұсақ болып кетпеу керек, жүйеден шығып кетпеу керек, белгілі мақсатқа жұмыс істеу керек, рухани байуымызға, көтерілуімізге нақты нәтижелі табыс әкелу керек. Міне осы тұрғыда біз дегендегі 20 шақты эксперт, тағы да қосымша үлкен ғалымдар менен Қарағандыға келіп өз ұсыныстарымызды білдірдік. Қарағанды облысында да үлкен жұмыстар жүргізіліп жатқанына көзіміз жетіп отыр.
Бағдарлама барысында Қарағандыда 2022 жылға дейін 12 миллиард теңгеден астам сомаға 431 жобаны жүзеге асыру көзделуде. Бұл жұмыста бір күнде емес, кезең-кезеңмен орындалады. Қарағандыда рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша жобалық кеңсе құрылған. Тиісті жобалардың барлығы сол кеңседе дайындалады. Сонымен қатар ел ішіндегі тарихи деректер жинақталып, ескерткіштер, кесенелер, мәдени орындар, топонимикалық атаулар қайтадан картаға түсірілуде кезек күттірмейтін мәселе. Бізге 3-4 облыста үлкен жобалар керек. Жаңа қалғы кішкене спорт комплекстер, немесе тағы басқа жасап атқан кітаптар шығарбат басқа, оған бәр керек. Бірақ ірі жобалар керек. Біз соған болашақта жұмыс жасап атқан. Қаржы жағын біз шешеміз, ал енді сол жобаларға дұрыс біз кірісуіміз үшін, не жасауымыз үшін, мақсатымызды білу үшін сіздердің бізге деген ақыл кеңестеріңіз қажет. Сонымен қатар ғалымдар ауылдық жерлердегі музейлердің қараусыз қалғандығында тілге тиек етті. Оларға жеткілікті деңгейде қаржы бөлініп, өлкетану мұражайлар жасақталуы тиіс. Ал жаңғырту жұмысын облыстық өлкетану мұражайынан бастап пилоттық жобаларды қолдану қажет. Оған қоса Ұлытау Қарқаралы өңірлерінде тарихи туризмді дамытып, халықаралық деңгейде танытуға жеке жобалар жасау керек. Ерте кезеңдегі темір қорыту шеберханаларының орны елімізде тек Қарағанды өңірінде сақталған. Осындай тарихи орындарда ескі нысандардың макеті жасалса дейді мамандар. Бізде тек Қарағанды облысында 280 жобаны іске асыру жоспарланған. Олар 4 бағдарлама бойынша жүргізіледі. Негізінен 10 мыңдай түрлі шаралар өткізіледі. Шараларға 80 мың адам қамтылады деп отырмыз. Тиісті жұмыстар өлкетану, тәрбие, білім беру және басқа да салалар бойынша атқарылмақ. Жиын барысында ғалымдар Ұлытау Қарқаралымен қоса Тағылы Ақтоғай өңірлерінде қасиетті тарихи орындарды да естен шығармау қажеттігін ескертті. Облыс әкімі ғалымдармен кейін тағы да жиын өткізіп, атқарылатын шараларды кеңесуге келісті. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Самарқан және Шерубай Нұра су қоймаларының суы босатылды. Себебі наурыз айының 2-ші 10 күндігінен бастап күн жылынып, су апатының қаупі туындауы мүмкін. Сондықтан осы айдың 20-сына дейін аталмыш су қоймаларының деңгейін төмендету қажет деді облыс әкімінің орынбасары Анатолий Шкаруба. Аймағымыздағы 34 елді мекенде 53 шақырымның айналасында бөгеттер мен суағарлар, өзендердің ернеулері жөнделіп, кейбірі қайта салынды. Қауіп тудыратын суарналар тазаланды. Бүгінде 426 арнайы апаттық құтқару қызметі тиісті шараларды атқаруда. Осынау жұмыстарға 7000-нан астам адам жұмылдырылған. Сонымен қатар жергілікті халықпен профилактикалық жұмыстар да атқарылуда дейді облыс әкімінің орынбасары. Өңірдің барлық апаттық жағдайларын алдын алу бойынша 70 рет жиын өткізіліп, онда 70 мыңнан астам адам қамтылды. Жиын барысында өткен жылдардағы қателіктерді болдырмаудың жолдары қарастырылып, сала мамандары мен басшыларына ескертілді. Сондай-ақ Самарқанд және Шерубай Нұра су қоймасының суы босатылып, екі өзеннің суының деңгейі 20 наурызға дейін төмендетілмек. Жалпы облыста апат болады деген орындар бақылауда. Әзірге өзендерде қауіп тудырып тұрған жоқ. Біз барлық су қоймаларын елді мекендерді көктемгі маусым аяқталғанша қатаң қадағалаймыз. Оған қоса Анатолий Шкарупа наурыздың 7-сіндегі борандағы төтенше жағдайлар бойынша да жауап берді. Төтенше жағдайда Абай, Осакаровка, Ұлытау, Шет аудандарында электр энергиясы өшіп қалған. Мереке күндері бәрі қалпына келтіріледі. Қазіргі таңда қалыпты жұмыс атқаруда. Облыс әкімі сала басшылары мен аудан қала әкімдеріне апаттың алдын алуға байланысты бірлесе жұмыс атқаруды және өткен жылдардан сабақ алуды тапсырды. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымызда діни сауаттылықты арттыру мақсатында жаппай профилактикалық жұмыс жүргізілуде. Діни ағартуды арттыруға бағытталған кезекті насихаттау жұмыстары Кегок компаниясының филиалында жүргізілді. Дін сауатсыздығы экстремизмнің бастауы атты іс-шараға компанияның 50-ден астам қызметкері қатысты. Көптеген ғасырлар бойы елімізде бірнеше діндердің өмір сүруінің нәтижесінде діни теңгерім қалыптасты. Ол қоғамдағы тұрақтылық пен төзімділікті қамтамасыз етеді. Бірақ бұған қарамастан соңғы уақытта дәстүрлі емес діни бірлестіктер мен діндерге қосылып өз өмірлерін бұзған отандастарымыз туралы жиі еститін болдық. Осындай жағдайларды жою үшін қалалық билік аймақтағы діни жағдайды жақсартуды басты назарға алды. Осыған байланысты діни және конфессияаралық қатынастар саласының инспекторлары халықтың діни сауаттылығын арттыруға бағытталған түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатыр. Дәл осындай насихаттау жұмыстарының бірі Кегок компаниясының филиалында өтті. Өздерінің психологиялық әртүрлі белгілері бар.
психологиялық тұрғыда өздер жан алдау арбауларымен әртүрлі әдіс-тәсілдермен таныстырамыз оларды. Енді нақты біз 100% жау жоқ деме жарасында дейді ғой, нақты біз 100% айта алмаймыз, сіздер надынмен сақтаңыздар деп, надын, бірақ дегенмен де оларға негізгі белгілерін айтып өтеміз. Яғни негізгі діндерімізбен осы қазіргі солар негізгі діндерімізді жанып жүрген жат ағымдардың белгілерін, яғни керекті деген белгілерін айтып өтеміз. Діни сауатсыздық тақырыбындағы кезекті кездесу Кигук компаниясының филиалында өткізу туралы шешімді қалалық ішкі саясат бөлімінің және жастар ресурстық орталығының басшылары бірлесіп қабылдаған. Ал аталған орталықтың қызметкерлері адамдардың діни сана сезімін жандандырудағы жұмыстардың маңыздылығын түсініп, әрдайым осындай бастамаларға қолдау көрсетеміз дейді. У нас на постоянной основе проводятся мероприятия. Мұндай насихаттау жұмыстары біздің орталықта өткізіліп жатқанына қуанамыз. Әрине, қазіргі уақытта жат діни ағымның етегінде кетіп жатқандар аз емес. Жалпы, ондай жағдайды болмау үшін осындай түсіндірме жұмыстарды жиі өткізіп тұру керек. Біз әрдайым осындай бастамаларды қолдаймыз. Іс-шара барысында дін істер жөніндегі сектордың инспекторлары тыңдаушыларға діни сауаттылықтарын арттыру мақсатында көптеген ақпараттар түсіндірді. Мамандардың айтуынша, адамдар діни тақырыптарға қатысты әдебиеттерді таңдағанда өте абай болу керек. Сондай-ақ отырыс барысында діни сауатсыздық туралы жасалған бейнеролик қатысушылардың назарына ұсынылды. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда World Skills Қарағанды аймақтық чемпионаты басталды. Жұмысшы мамандықтардың мәртебесін көтеруді көздеген байқау биыл 4-ші рет ұйымдастырылып отыр. Қатысушылар негізінен кәсіптік техникалық колледждердің студенттері. Олар графикалық және веб-дизайн, дәнекерлеу, құрылыс, ас әзірлеу, шаштараз сынды 19 кәсіптері бойынша сынға түсті. Ал арнайы сарапшылар сайыскерлердің шеберлігін әлемдік стандарттар бойынша бағалайды. Байқау бір мезгілде облыстағы бірнеше оқу мекемелерінде өтті. Бұл жоба елбасын Қазақстанның үшінші жаңғыруы жағандық бәсекеге қабілеттілік жолдауын аясында іске асырылып отыр. Мұндағы мақсат – кәсіптік техникалық білім беру саласына ерекше көңіл бөліп, бәсекеге қабілетті техника саласындағы мамандарды даярлау. Сондай-ақ жастардың болашақта жұмыс тауып, отбасын асырай алатын мамандықты игеруде басты назарда. Қарағанды политехникалық колледжінде IT мамандығы бойынша үш бағытта 18 үміткер бақ сынасты. Солардың бірі 4-ші курс студенті Алғас Мұхиден, ол осы байқауға 1,5 жыл дайындалған және графикалық дизайн бағыты бойынша сынға түсті. Бұл сайыс біріншіден өзімді көрсету, екіншіден тәжірибе жинау, сосын алға қарата дамып, жоғары оқу орнына түсуге бір қадам жасау. Қатысушылардың шеберлігін 27 сарапшы қадағалап бағалады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жастарды аталған мамандықтарға баулу үшін осындай байқаулар қажет. Оқу ордалары кәсіпорындармен кадр дайындау бойынша келісімдер жасайды. Бұл жоба студенттер үшін кәсіби деңгейін көтеруге, жаңа адамдармен танысуға мүмкіндік сыйласа, ал жұмыс берушілер компанияларына талантты жоғары кәсіби қызметкерлерді таңдай алады. Выбрать самого лучшего представителя в IT-технологии. Чемпионат мақсаты студенттердің кәсіби шеберліктерін ашып көрсету, ашық келешекке жол ашу, республикалық халықаралық чемпионаттарға жолдама алу. Жыл сайын байқауымызбен қатысушыларымыздың деңгейі арта түседі. Қазіргі уақытта World Skills 76 мемлекетте қолдау тауып отыр. Қазақстан бұл ассоциация құрамына 2014 жылы 70-ші қатысушы мемлекет болып тіркелген. Ал үш күнге созылатын байқаудың жеңімпаздары Астанада өтетін республикалық сайысқа жолдама алады. World Skills чемпионатының әлемдік кезеңі 2019 жылы Қазан қаласында өтеді. Айжарқын Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Нұркен Абдіров атындағы спорт сарайында Азия ойындарына қатысып жүлделі екінші орынды иеленген жерлестерімізбен кездесу өтті. Қырғыз елінде өткен додада грэплинг спортынан бақтарын сынаған қарағандылық Оразалы Айбар мен Қуанышбеков Жандос тілшілерімен алған әсерлерімен бөлісіп, ақтық бәсекеде неліктен есе жіберіп алғандары туралы айтып берді. Жалпы алғанда грэплинг спорт түрінен өткен чемпионатта Қазақстан құрамасы 12 алтын, 12 күміс, 9 қола медальға қол жеткізген. Қазақстан құрамасы грэплинг спорт түрінен өткен Азия чемпионатында 2 жыл қатарынан үздік деп танылды.
Быйыл Кыргыз элинде өткөн додага шахарыбыздан аттанган Уразалы Айбар мен Куанышбеков Жандос эл абройун аскактатып, кос күмүш медальга кол жеткизди. Айбар бул жарыста 66 кг салмак даражасында өнөр көрсөттү. Бул анын алгачкы үлкөн жарыш экен. 21 жаштагы спортчу греплинг спортмен 4 жыл бою айналып келе жаткандыгын айтады. Жаш болсо да жерлесибиз бираз белести багындырып үлгөргөн. Казыркы уакытта Айбардын канжыгасында облыстык, республикалык жана ошол жолго Азия оюндарынын жүлдөсү бар. Эндиги Айбардын арманы греплинг спортунан әлем чемпиону атану. Азия чемпионаты өтө жакшы деңгээлде өттү. Анткени олимпиадалык спорт түрлөрү менен бирге болду. Жана грек-рим күрөсү, вольная борьба азалар менен бирге болду. Өтө жогору деңгээлде өттү. Жанагы көрүш элдерден Өзбекстан, Иран, Кыргызстан көптөгөн мамлекеттер болду. Алда койгон максатым тагы бир этаптан өтүп алем чемпионатында көптүгүмүз желбиретүү болсо. Айбардын жеке бапкери аны эңбеккор талантты алга койгон максатына жеткенше тыңбай жаттыгуу жасайтын спортчу деп сипаттады. Ошол жолго Азия оюндарында Айбар жакшы натыйжа көрсөтө билген. Тек актык бәсекеде кыргыз спортчусунан 1 упай айырмашылык менен эсе жиберип алган. Бирок жаттыктыруучусу Марат Кутчанов бул додо башка элде өтсө Айбар чемпион болар еді дейді. Айбар выступал только в разделе греплинги. Айбар мен кыргыз спортшының ақтық бәсекесінде төрешілер әділ болмады. Себебі Кыргызстанда өткен соң кыргыз спортшына бұрып жіберді. Егер де жарыс басқа жақта өткенде Айбар чемпион атанар еді. Ендігі біздің мақсатымыз әлем чемпионатына жақсылап дайындалып, жеңіске жету. Жалпы Азия чемпионаты грек-рим күресі, еркін күрес және греплинг спорт түрінен өтті. Бұл жарыста Қазақстан құрамасы 33 медальға қол жеткізіп, командалық есепте бірінші орын алды. Ал екінші орынды Қырғызстан, үшінші орынды Иран спортшылары иеленді. Сондай-ақ бапкерлер елімізде греплинг спорты жақсы дамып келеді дейді. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінге арнамызды келіпіскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-56-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтында тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.